Құрметті оқырмандар, каналыма қош келдіңіздер! Қазақ тілі каналының дамуына үлес қосып жатқан әрбір жанға алғысым шексіз. Каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Бақыттысың, сенетұғын қасыңда адам барда, келешегің, ұрпағың, балаң барда. Бақыттысың, расымен бақыттысың, ғазиз әкең, жәннатың, анаң барда. Бақыттысың, түсінер жаныңда жарың барда, жарың барда бойыңда дарын барда. Бақыттысың, сен сондай бақыттысың, денсаулығың кеудеңде жаның барда. Басыңда байлық болмаса, достар да болмас қасыңда. Басыңда билік болмаса, адам да қалмас расында. Мансабың болса атағың, көбейер амал достарың. Басыңа түссе қиындық, қалар тек адал достарың. Ұрыспас бұрын, ұғынып алғын мән-жайды, түсініп білгін, ойланып қара жағдайды. Сабырсыз адам ұрыс пен соғыс таңдайды, сабырлы адам санасыздыққа бармайды. Аспан толған жұлдыз болғанмен, айдың орны бөлек. Дүние толған адам болғанмен, ата-ананың орны бөлек. Бұл өмір қинайды, кейде жылатады, шалыс бассаң сүріндірмей құлатады. Шыдамдылық мықты болса, сабырлық әркез жұбатады. Әлі уақыт бар, осы сөзге алданба, кім алданса, қалады шексіз арманда. Жақсы сөз жанға жақын, құлаққа жағымды, ойға қонымды келеді. Өмір алма кезек, ата-анаңа істеген әрбір жақсылығың да, жамандығың да алдыңнан шығатынын ұмытпа. Білімдіден шыққан сөз талаптыға болсын кез, нұрын, сырын көруге көкірегінде болсын көз.